Сәлем баршаңызға, құрметті оқырмандар. Егер үйлеріңізде қарайып қалған, жейілмей қалған банандар болса, сол бананды тастап, обал қылмастан міндетті түрде осы панкейкті жасап көріңіздер. Өте оңай, қолжетімді, үйдегі бар заттармен осындай керемет таңғы ас дайындайтын боламыз. Менімен бірге жасап көріңіздер. Парақшама тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Менде осы қабығы шірті шіріп қап-қара болып кеткен банан, 2 штук банан керек болады бізге. Жақсылап вилкамен осылай езіп аламыз. Тастауға обалсындым, жегімде келген жоқ, сондықтан осылай панкейк жасап жіберейін дедім. Балдар да өте жақсы жеді. Өзімізде шаймен, кофелермен жеп алдық. Таңғы асқа өте көп мөлшерде шығады. Бетіне қантымызды салып, 2 штук жұмыртқамызды жарамыз. Сіздерге полный рецепті описание бөліміне жазып қалдыратын боламын. Сол жақтан көрсеңіздер болады. Венчикпен немесе осындай вилканың көмегімен жақсылап біркелкетіп араластырып аламыз. Қатты араластырып жатқан себебі жаңағы банандар түйір-түйір болып қалмасын деп. Негізі блендермен істесеңіздер де болады. Мен блендермен істеген жоқпын. Осылай вилканың көмегімен жасадым. Енді бөлме температурасында жылы болып тұрған сүтімізді құямыз. Енді уже сұйық массамызды жақсылап венчикпен араластырамыз. Жаңағы бананның қатты түйір болып қалмасын, піскен кезде де іртік-іртік болып қалады. 2 ас қасықтай сармайымызды ерітіп, ішіне салатын боламыз. Жақсылап араластырамыз. 2 ас қасық қанттың өзі жеткілікті. Егер қатты тәтті болсын десеңіз, тағы да қант салсаңыздар болады, қалауыңызша. Енді 200 грамм ұнымызды, ровно 200 грамм, одан көп салмаңыздар. Бізде қою болып кетуі мүмкін. Ситодан өткізіп, 200 грамм ұнымызды салып аламыз. 1 чайный ложка толтырып, разлихитель салатын боламыз. Бізде ісіп, пишный болып шығады. Сода салмайсыздар. Енді жақсылап ұнымыз жаңағы сұйық массамызға жақсылап араласқанға дейін комочка болып қалмау керек. Венчиктің көмегімен біркелкі етіп араластырып аламыз. Бізде осылай қатты қою емес, қатты сұйық емес, осылай масса болу керек. Жақсылап көріп алыңыздар. Осы жерде бір блендермен езіп жіберсеңіздер де болады. Мен езген жоқпын. Өте керемет таңғы асы, тез дайын болады. Жарты сағатта заттарын алып, сала-саластар араластырып осылай пісіріп ала бересіздер. Қызып тұрған табамызға кішкене май жағып жібереміз, немесе табаларыңыз жабыспайтын болса, май құймасаңыздар да болады. Мен кішкентай ғана үшін май құйып жібердім. Қалғандарын уже кейінгі пісіргендерді майсыздақ өзі құрғақ табада пісіріп алдым. Тез піседі, байқап тұрыңыздар. Астыны қарап күйіп кетуі мүмкін. Астын жай отпен пісірсеңіздер де болады. Осылай 1 қасықтан салып, 2 жағын қызартып, әдемілеп пісіртіп аламыз. Балдарыңызға да пісіріп берсеңіздер өте жұмсақ әрі түйіршік болып қақалып та қалмайды, қорқпайсыздар. Астын жаймен де осылай қарап тұрыңыздар. Қызарған немесе болмаса, егер күйіп кетуі мүмкін. 1 қасықтан салып пісіріп алатын боламыз. Бізде бұл жерде панкейк өте көп мөлшерде шығады. Таңғы асқа бүкіл отбасыңызға жетесіндей болады. Тек қана балдарға емес, өздеріңізде кофелеріңізді демдеп алып, үстіне шоколадтармен өте күшті кетеді. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Парақшамда тағы да көп деген рецептілер бар. Басқа да панкейктердің рецептілер бар. Түрлі нандар, салаттар, тамақтар, пирогтар, торттардың рецептілерін көре аласыздар менің парақшамда. Парақшама егер тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, лайк басып, қолдау білдіріп, егер түсінбеген жерлеріңіз болса, комментарияда жазсаңыздар, сіздерге міндетті түрде ответ қайтаратын боламын. Осылай барлығын пісіріп аламыз. Таңғы асқа не істесем болады деп ойланбай, осыны тез жасап жіберуге болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Енді біз өзіңіз қалағандай етіп сәндеп аласыздар. Қараңыздар, булары шығып, ыстық болып, өте керемет болып пісіріп алдық барлығына. Мен осылай декормен жасап алдым. Бір-бірінің үстіне осылай қабатты етіп қойып, жан-жағына мята жапырақтары, яғни жалбыз жапырақтарын қойдым. Кішкене смородина қастарына төсеп қойдым. Және де бетіне шоколад ерітіп
құйдым. Сіздер өздеріңіздің қалауыңызша сәндесеңіздер болады, немесе сәндемей сондай өз ағашын бүйтіп жесеңіздер болады. Қасына осылай добавкаға шоколад ерітіп, немесе қаймақпен, мьотпен өте керемет кетеді. Или болмаса сахарный пудраны өзін себе салсаңыздар да өте керемет көрініс болады. Осылай таңғы ас жасап ішулеріңізді кеңес беремін. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Парақшама тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, лайк басып, қолдау білдіріп кетіңіздер. Осымен біздің керемет таңғы асымыз дайын болды. Қараңыздар, 2-3 штук шіріп кеткен бананнан осылай күшті таңғы ас дайын болды. Баршаңызға рахмет. Соңына дейін көргендеріңізге. Қараңыздар, кесілі өте жұмсақ әрі дәмді болады. Көріп тұрғандарыңыздай бізде жаңағы массадан осындай 2 тарелкада шықты. Беймарал отбасыларыңыздың барлығына жетеді. Сіздермен бірге болған Зұлқымардың асханасынан алыстамаңыздар.